Сәлеметсіздер ме? Мен сіздерді өз каналымда қайта көргеніме өте қуаныштымын. Мейірімді болса жүрек, орындалар тілек тақырыбында психологиялық тренинг өткізілді. Тренингтің негізгі мақсаты – қатысушылардың эмоционалдық көңіл күйін көтеру, топтасып, жұптасып жұмыс істеу жүйесін әрі қарай дамыту, логикалық ойлау қабілетін, шығармашылық ізденістерін, ой-қиялын арттыру. Тренингте түрлі сұрақ-жауап, ойын жаттығулары, тапсырмалар, жағдаяттар, топтық және жеке жұмыс әдіс тәсілдері қамтылды. Және тренингте жан жылуы, айтшы маған, жарық айнам, портрет тапсырмаларымен қатар құпия құжат жаттығуы, ойнайық та ойлайық логикалық сұрақтар және аңшы тақырыбында сергіту сәті де өткізілді. Мен жасай аламын деген тақырыпта ойын жаттығуы жүргізілді. Тренингтің соңында әр қатысушы өздерінің ой пікірлерін қалдырып, қызығушылықпен, белсенділікпен атсалысты. Тренинг сондай өз дәрежесінде, жоғарғы дәрежеде өткізілді. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.